Батырдың суретін көріп тұрмыз ғой. Батыр болған Қапал деген. Бұл осы жерде екен деген ғой сол кісі. Сол кісінің атына ол Қапалбай сай деп қойған. Сол жұрты болды екен баяғыда. Сол кісінің ана жоғары шыңнан қырдан араласқаннан кейін Қора деген жер басталады. Біз сол Қораға бет алып келе жатырмыз. Жете алсақ, қар мүмкіншілік берсе, міне мынандай ормандар. Жақсы болыпты, а? Ә, кешке дейін мен аппақ болатын болдым. Өзі аппақ едім. Ол жақсы ғой. Иә. Көктемде күнде ұйықтай. Ой, Әлеке, қайдан келінсе, Дубайдан келдім деймін ба? Қазақстанның Дубайынан. Иә, Қапал Ситидан. Қапал Марина деп қоямыз. Ах, қар жақсы отырыпты. Қыстың күнінде мына шөп жоқтан ғой, ә, мыналар бері келіп атқаны. Жоғары жоғары жер ашылғаннан кейін, тау ашылғаннан кейін жайылып. Етекте жайылым жоқ. Былтырғы жыл қиын болды. Ылғал жоқ, жауын жоқ. Такс, мына қарағайларды көрсетіп қояйық. Әрине, қарағай жанынан өтеміз ғой. Иә, жоқ, сыртынан бір әдемілеп. Міне. Оп. Тайғанақтап тұр ма? А, міне бүйтеді аттар омбыға түсіп кеткенде. Әне. Сондықтан бір-бірінің артынан еріп жүрген дұрыс. А, мына жерде мынау снега не лавина болған ғой, иә, мынау қарағайлардың бұтақтары жатыр, иә? Иә, аққан ғой, ә, анаумен аққан екен. Орысшасы лавина, қазақшасы қар аққан дейді. Ә, міне мына жерден де аққан екен, мына жерде міне жас нелер, қарағайлар ана үстінен құлаған ғой, иә? Үстінен аққан. Ох, міне тоже. Ох, таспа не анда, иә? Ә, сол ана жерде таспа бірдеңе. Ей, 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 ой. Міне осындай поход. Саятшылық деген осыны айтады. Негізі саятшылық деген осы ғой, иә? Табиғатқа шығып, обязательно аң ату емес. Иә. Демалып, мынаның бәрін көріп, пах шіркін. Иә. Жап-жасыл. Міне қазір мына сайдың ішіне кіреміз біз. Алдымызда міне солға қарай бұрылып кетеді. Соның бойымен қырлаймыз. Алла бұйыртса. Тамаша күн бүгін. Экстрим. Сөйтеміз, а? Азамат, сен алдың, вообще қалың. Мына кәкеңнің аты еще шустрый. Шустрый болса да шаршап қалды болдырып. Анау секілді, Азамат секілді қырға шығу керек. Сол қырға шығу керек. Ал, жылжиын мен. Атпен жүретін романтика бітті. Енді ат бізбен жүре ма? Или міне береміз, а? Давай, басыңды өтір. Бола ма жүруге? Да, ты чё? Маралдың ізі жатыр дейді. Қараңыздай, қандай қырлармен келе жатырмыз. Бой, қырлайсың ба жоғары, давай. Керемет. Швейцария жанында тұрмайды. Қапалдың табиғаты, тауы осы. Алла қаласа, осы тау Қапалда туып өстік. Қапалдың өзі қысы да жайлы, жазы да жайлы, жайлауы да міне. Мына жағы Жоңғар тауына қосылады. Тамаша жер, жер жаннаты. Жетісу болса, сол бір Жетісудың бір бөлігі болып саналады ғой Қапал. Жауһары, иә. Негізі. Бірақ қаладан небір тир ататындар келеді, иә. Енді ондайлар бар енді, тиыр атып басып кеткенге. Бұл жақта бүй дейді, қаладан келетіндерге өстіп кино ойнайды дейді. Әніз мініз деп. Әніз мініз демейді ғой, аңды көрсетеді. А, әлі бесеу жүр дей ма? Аңды ма? Ох, елки, біз оны енді Азамат екеуміз көре алмаймыз. Ой, енді жаздың аты жаз ғой бұл жер. Жазда көрдік. А. Е, саған айтты төмен жүр деп. Ха, солай бара жатырмыз. Бүйтіп жаяу келе жатырмыз. А, назеке. Тауда жаяу жүреді екен. Қанша, бір 50 метр жүресің ба? Әй, жүре алмайсың? Ой, қайда енді? 50 метр. Жиырма десең болды. 15-20 метр жүрсің. И все. Иә. Аттарды қинамас үшін. Иә, жан жаққа бармай ақ қой, қайда екен? Енді қалай шығамыз? Мынау солға қарай шығамыз ғой, не былай қарай? Андағының сырт жағымен жол бар ма екен? Алдында? Мына бір жерде жоқ. Мына бір тастың түбінде қарап жатқан сияқты. Да? Все, сөйтейік онда.